достар! Сәлем! Достар, бұл екеуі бір жақ қанаттардан айырылып, не істеп жүр деп ойлап отырған боларсыңдар. Я, Күмбір Live бағдарламасына не қос емес, не балапан емес, кім келіп қалды деп ойлап отырған шығарсыңдар. Достар, дәл біз сияқты бір жақ қанатты ғана бар құс болғанын білесіңдер ме? Ерте заманда жалқы қанатты тау құдірет деген екі құс болыпты. Олар жартас басында өмір сүріпті. Жалқы қанатты құстар ұша алмай, өзге құстарға қызығып іш құса болады. Ал оларды аспабының жалғыз шегін тыңқылдатып, тау етегінде күйші бақылап отырады. Бір күні ата құс пен ана құс келісіп, бірге құздан секіріп өлмекші болады. Екеуі осылай бірін-бірі демеп, секірген кезде қанаттары қосылып, көкте қалықтай жөнеледі. Судан бері тау құдіреттің балапандары екі қанатты болып туылады екен. Ал күйші қайда? Міне, әпсананың ең маңызды жері де осы. Жаңа ғана домбыра аспабының бір шегі ғана болады деп айттық қой. Иә, қосарласа ашқан тау құдіретті көрген күйші, құстардың берекелесіне разы болып, домбыраға тағы бір шек тағады. Аспап күмбірін табиғат пен жан-жануар мүлгіп тыңдаған деседі. Достар, біз домбыраның қос шегі қалай пайда болғанын осылай жеткізгіміз келді. Қалай, ұнады ма? Сендер домбыраның екі шекті болуы тау құдіретпен байланысты екенін білдіңдер ме? Күмбір Live бағдарламасында әлі талай қызықтарды бөлісеміз. Домбыралардың сырт пішіндері әртүрлі болғанымен, жасалу әдіс тәсілдері мен бөлшектері ортақ. Домбыра негізгі 5 бөліктен тұрады. Олар бас, мойын, кеуде, шанақ, қақпақ. Осыларға қосымша домбыраның құлақ, пернелер, ішек, ойық, тиек, түйме деп аталатын қосалқы бөлшектері бар. Нұрай, домбыра неден жасалады? Бүтін ағаштан жасалады. Оны бәрі біледі ғой. Оған қанша шеге қағады? Оны санап көрмеппін, білмедім. Қап, жеңілген жерім осы болды. Домбыраның өн бойында бір шеге жоқ. Есіне сақтап ал. Ендеше білгішпек, домбыраның шегіне нені пайдаланады? Атам қазақ серкенің немесе ешкінің шегін домбыраға таңдап алатын болған. Ал қазіргі синтетикалық шек қой. Синтетикалық шек дегеніміз кәдімгі қармақ жібі емес пе? Я, шек домбыраның құлағынан бастап тартылып, түймесіне байланады. Шебер құлақ күйін келтірді, домбыра дайын. Ең бастысы, аспап қоңыр үнді болуы керек. Қадыр Мырза Әли атамыз, қос шектің бірін қатты, бірін сәл-сәл кем бұра деген. Я, нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра. Достар, біздің ортамызға қолынан домбырасы түспеген нағыз қазақ келіп қалды. Мағызаш Бексұлтан домбыра сыныбының оқушысы. Оның домбырасының қос шегінен күймен жыр төгілген. Сәлем, достар! Нұрай, Дәурен, сендер мені қатты мақтап жіберген жоқсыңдар ма? Біз қате айттық па? Жоқ, домбыра бабалар мұрасы, ол атадан балаға беріледі. Мен де сол мұраны жалғастырушымын. Тамаша! Ендеше біз екеуміз үндемелік. Домбыра бір сөйлесін, екі шегі екі жүрек таба білген иесім. Күмбір Live бағдарламасында көрермендерге, бізге қандай күй орындап бересің? Мен өзіме қатты ұнайтын халық күйі қос келіншекті орындап берейін. Біздің талапты білесің ғой? Я, күйдің шығуы тарихыда ерекше. Баяғыда бір байдың егіз ұлы болыпты. Ұлдары кәмелетке толған соң, ол шіркін, осы екі ұлымды өздері секілді бір үйдің егіз қызына үйлендірсем деп армандайды екен. Арман мен қиял жетегіне бой ұрған бай, ақыры не болса да іздеп көрейін деп, алыс жақын демей жан-жаққа іздеу шолады. Көп ұзамай бір байдың егіз қызы бар екенін естіп, сол баймен құдаласады. Екі егіз ұлдарын үйлендіріп, екі рулы ел болып, үлкен той жасайды. Ол кез жаугершілік заман екен. Көтпеген жерден жау шауып, ер азаматтарын өлтіріп, мал мүлкін олжалайды. Қиыншылық көрмей, үлже мен бүлжеге оранып, еркін өскен егіз қыз, яғни егіз келіншек, жау қолынан қаза тапқан жарларын, ата-анасын, туыс-туғанын, жоқтаған зарын, күйші домбыраның теріс бұрауында бейнелеген. Бұл күй ел арасында қос келіншек деп аталып кеткен екен. Толы болса да жеңіл тартылады екен. Мен бұл күйден аттың желдіртіп келе жатқан қозғалысын естіп тұрмын. Бексұлтан, Дәурен, маған бір ой келді. Бүгін біз домбыраның қос ішегі қалай пайда болғанын айттық, қос келіншек күйін тыңдадық. Қос сөзіне байланысты тағы қандай сөз білеміз? Ойын ойнап көрейік. Қандай ойын? Қызық ойын. Мен мына кілегейді әкелдім. Кім жеңіледі, соның бетіне кілегей жағамыз. Нұрай, мен бетімді мына кілегейге бұлғағым келмейді. Маған неге айтпадың бұл ойынымды? Алдын ала дайындалар едім ғой. Мен де дайындалмадым. Жаңа ғана есіме қос ішекпен байланысты, қос сөзі түсті. Бағдарлама Күмбір Live болғандықтан тек ән, күй, жыр атауларын және авторларын айтамыз. Шарты қандай? Кезекпен айта береміз бе? Я, біреуіміздің бетімізге кілегей жағылғанша айта береміз. Бексұлтан бастасын, саған жол берейік. Ендеше Нұрай, Бексұлтан, сосын мен. Қоңғарай көр мұның. Дұрыс қой, соңынан санағанда бірінші боламын. Тез баста, уақыт алмайық. Халық күйі қос күрең, Дәулеткерейдің күйі қос шек. Қосалқа, бұл да Дәулеткерейдің күйі. Қос қарлығашаның Нұр Мұқасан тобы орындайды. Қош жұлдызым деген Секен Тұрсбековтің термесі бар. Мен қосаққу деген әнді естідім. Қос мүйізі Ескендір, халық аңыз күйі. Сүгірдің күйі қос басар. Тағы қос батырдың хикаясы деген бар. А? Сен балапан анасында көрсеткен мультфильмді айтып отырсың ғой. Нұрай, өтінем. Ха, үлгермей қалдың, Дәурен. Қоңын қарай көр, сазайыңды алдың. Кілегейін дәмді екен. Ой, достар, бүгінгі күн қызыққа толы болды. Күмбір Live бағдарламасына келгеніме қуанып отырмын. Күйдің бір жерінде ән қайырмасы секілді қайталанатын жері бар екен. Бексұлтан, сол жерін Нұрай екеумізге үйретші. Үйренбес бұрын неше әуен бар екенін табыңдар. Мен төртеу естідім. Я, дұрыс, қане, қайталап көріңдер. Достар, мұқият қарасаңдар, сендер де үйреніп аласыңдар. Бексұлтан, саған домбыраңды тастамай, өзгелерге үлгі болып жүре бер деп тілеймін. Достар, сендермен қоштасамыз. Сау болыңдар! Бар ғажаптың сіңірген